Ассаламу алейкум, Архал елдің алпауыт азаматтары, қайырлы күн қадірлі телекөрермен, Қостанай арнасы Таланттайм бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Тізгінде мен Бағдат Табылбай, алдағы бір сағат көлемінде сіздермен бірге боламыз, міндетті түрде. Сенбі күндерің жақсы сәтті жемісті өтсін. Арнайы шығарылым Таланттайм бағдарламасына мейманымыз келіп жетті. Алдағы уақытта қонағымызбен міндетті түрде жақынырақ таныс боламыз. Қай саланың үздігі екенін, жалпы осы Қостанай өңіріне келген жолы, тарихы жайлы міндетті түрде әңгіме өрбітеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Таланттайм бағдарламасы нағыз таланттарды бірге анықтайтын боламыз. Ал әзірге бағдарламамыздың шымылдығын әдеттегідей әсем әнімен ашамыз. Одан кейін міндетті түрде жүздесеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Жастықтың жүрегіме жақынаны сағынып талай оны шақырармын. Амал не, күз келгенде қол азиды, сарғайып аққайыңның жапырағы. Көзіңе кешір сенің қарай берді. Сағынып күтпесең де талай келдім. Салқын жел жанарыңнан тұрса да есім, келеді қарай бергім, қарай бергім. Сіз дедің алғашы рет өзге үмет, бадым талдап сезім сөздеріңнен. Сонда да жастық шақты іздей бердім, шаршаған ойлы қара көздеріңнен. Көзіңе кешір сенің сезбепінде өскеніңді. Қойыпты өзгі соны алатанда, шоқүлін жүрмасыншы көптемімнің. Көзіңе кешір сенің жанарыңнан тұрса да есім, келеді қарай бергім, қарай бергім. Салқын жел жанарыңнан тұрса да есім, келеді қарай бергім, қарай бергім. Қарай бергім, қарай бергім. Әсемді әнің рағымен Таланттайм бағдарламасы өз жұмысын әрі қарай сабақтайды. Ендеше біздің мейманымызбен бүгінгі бағдарламамыздың жақынырақ таныс болайық. Ілияс Умаров атына Қазақ драма театрының актері Елдос Төлеген қонақта. Қош келдің. Қош көрдік. Көңкелі. Керемет. Келгеніңе рахмет, алғыс білдіреміз. Елдос, рахмет шақырғандарыңызға. Індет болды. Бір жыл былайша айтқан кезде, өткен жылдың наурызына, осы жылдың наурызына дейін дерлік жұмыстың барлығы тоқтап қалды. Үйде болды, осы уақытта шығармашылық тұрақталған жоқ па сенде? Қалай болды, қалай өткіздің осы уақытта?
әндет бастыларда біз әлі оқу бітірмеген болатынбыз. Шынын әтсі. Сол дипломдық спектакльдерді дұрыс ойынып бітірмедік. Шынымыз айтсақ, онлайн тапсырдық. Ойнайтын рөлдерімізді сол видео арқылы айтып түсіндіріп, солай диплом алдық. Содан кейін енді біраз үйде енді саморазвитие деп айтамыз. Өзімізбен өзіміз дайындалып, солай кітап оқып үйде болып, солай жүрдік. И Қостанай қаласына келгеннен бастап, қайтадан творчествоға қайтып оралдық. Біз Құдайға шүкір, енді театрда жұмыс жасап жатырмыз, рөл ойнап жатырмыз, қайтадан өз формамызға келдік деп айтсақ болады. Жалпы қалай өткіздің осы уақытты? Үйде болдың ба? Жоқ әлде осы Қостанайда болдың ба? Карантин уақытында ма? Әлде елге барып келдің ба, бәлкім? Карантин уақытысы жаңа бастап қойған кезде, Қостанай қаласына келмей тұрған кезде үйде болдық. Әрине, енді елге барып қайтқан кезіміз болды Қызылордаға. Індеттің жаңа зардабынан деп айтсақ болады ғой. Одан кейін, осында келгеннен кейін ақырындап жұмыс басталды. Уже карантин шаралары жәрменде басылды. Сосын осында кішігірім уже қойылымды қойып бастадық. Карантин уақытысында екі қойылым ба, қойып тастады ғой, режиссер. Сол екі қойылымда да роль алып, соның әрі қарата уже творчествоға айналысып бастап кеттік. Қазір уақытта аяқ алыс қалай творчествода, шығармашылықта? Шүкір, жақсы. Барлығы екі жаңадан қойылған екі спектакльде де енді роль алдым, қуаныштымын. Енді алдағы уақытта тағы да спектакльдер қойылып жатады. Сол кезде де роль алам деген ойым бар бұйырса. Жақын арада осы Тұңғышбай Жаманқұлов ағамыз «Қазақтар» атты спектакль қоймақшы. Сол театрдың жоспарында бар. Сол бастаймыз. Індет аяқталды, театр өзің жұмысын бастап кетті, көптеген премьералар болды, 5-6 тіпті қойылымдарды көрермендерге ұсынды, спектакльдер болды. Халық қазіргі уақытта барлығы бірде театрға барғысы келіп жатыр, тіпті билеттердің де болмай жатқан белгілі. Белгілі бір сақтық шараларын сақтау керек болғандықтан, орын саны шектеулі болғандықтан адамдардың көбісі келе алмай жатыр. Бізге де хабарласып жатқандары бар, неліктен, қалай баруға болады, алдын ала алуға бола ма деген сұрақтар туындап жатыр. Сенің ойыңша бұл көрерменнің театрға дейтін сағатшы ма, жоқ әлде премьералардың саны, актерлардың ойыны көрерменді бауырды ма? Шынымды айтсам, көрермен шынымен сағынады екен. Қойылымдарды Қостанай қаласының творчествоға деген жаңағы отношение істеп жатамыз ғой. Ерекше ыстық маған сонысымен ұнады бір жағынан. Қай қойылым болмасын, мысалға қазіргі уақытта театрға 30%-дан аса адам кіруге болмайды ғой. Соның өзінде қайта-қайта бізден хабарласып сұрап жатады. Қашан болады, сосын тіпті ойнайтын составтарына дейін жаттап алған. Мына состав қай күні ойнайды деп сұрайтын кездері болады. Сол өзіміз айтып түсіндіп жатамыз, олар алдын ала билет алып қойуға тырысып жатады, не орлым. Үлкен кісілер, жаңа мысалы өтелмеген барыз деген қойылым болып жатыр ғой, ол кісілерге қатты әсер етеді, көргісі келеді, жастар сол өздері көргеннен кейін үйіндегілердің әкеліп сол қойылымды көрсе екен деп кетіп жататын байқаймыз. Қазір уақытта театрда көрермен залынан жастарды байқайсыз? Жастарды байқаймыз. Қанша пайыз? Өсу бар ма жастардың арасында? Қанша жастар осы театрға келіп рухани азық алуға тырысады? Өсу бар. Енді нақты айта алмаймын, мен бір 30-40% бар шығар. Жастар келіп көріп жатады, алған әсерлерін бөлісіп жатады. Біздің жаңа актерларға рахметтерін айтып кетіп жатады. Жалпы кішкентай балаларға арналған бізде ертегілер бар, соларды біраз келіп, қызықтап көріп, мәз болып кетіп жатады. Қазір уақытта 30%-ға дейін ғана көрермен залында көріп тамашалығы болатын халық саны шектеулі. Осы 30%-дың өзін сағынған жарсыз, сахнаны сағындыңыз ма, көрерменнің қошеметі?
қалай болды? Иә, 30%-ның өзі сағынасың әрине. Көптен бері халықтың алдына ойнамағаннан кейін ол бәрібір халықтың алдына ойнаған бір бөлек, репетиция жасаған ол бір бөлек. Бәрібір халық ойнағаннан кейін қосылады. Халықтың алдында уже басқаша ойнайсың. Рахаттанасың, мысалға әзіл айт, күліп жатса, отан сайын, асыра ойнағын келеді. Жаңағы эмоцияға салатын жерлерде, енді көңілдер босап жатса, оны да байқайсың, сезесің. Халықпен энергия алмасып отырасың. Демек, шабыт сыйлайды көрерменге. Шабыт сыйлайды, әрине. Кез келген жерде, әсіресе өнер адамдар үшін көрерменнің беретін бағасы әрқашан әсер ететін сөзсіз. Біреу жақтап жатса, я болмаса, біреу сын пікір айтып жатса, осы орайда көрерменнің сын пікіріне көзқарас қалай? Кейде болады ғой, қойылым аяқталғаннан кейін көрерменді залдағы отқан бір-бірімен сұхбаттасып, мына жерін алдай еді, мына жері былай еді деп айтатын кезеңдер болды. Иә, ондай кезеңдер болды. Егер көрермен нақты айтып, барлық ойын жеткізе алған болатын болса, оны неге қабылдамасқа? Ал жай былай артық сын пікірлер де болады ғой. Оның бәрін бірдей қабылдай бермейсің. Қабылдайтын сын пікір бар, қабылдамайтыны бар. Бізге сын айтатын енді көбінесе сыншылар ғой, не дегенмен. Осы жақында Мирас Әбіл атты сыншы жігіт бар Астана қаласында, қазақ ұлттық Қалибек Қуанышбаев атындағы драма театрда жұмыс жасайды. Сол жігітпен сол қазақ Қуанышбаев атындағы театрдың көркемді жетекшісі Қуандық Қыстықбаев ағамыз екеуі келіп кетті. Келіп «Кішкентай адамның үлкен трагедиясы» атты біздің Чеховтың әңгімелеріне құралған спектаклімізді көріп кетті. Сонда келіп өзінің сын пікірлерін, ойларын айтып кеткен болатын. Сен өзің жеке басын қалай қабылдайсың? Бұндай сын пікірлерін, ой? Жақсы қабылдайым. Барлығын жақсы жағынан түсінуге тырысам, сол сын пікірлерді қабылдау арқылы әрі қарата сол рөлдерімді шыңдап, басқаша алып шығаруға тырысам. Демек, сын пікір саған әсер етеді? Иә, әрине. Мейлінше қабылдауға тырысасың? Сын болмай өспейсің ғой. Сын үзілмей, мен үзілмей. Сын үзілмей, мен үзілмей деп дұрыс айтасың. Сынды қабылдау керек, оны сол жерлермен, кем кеткен жерлермен жұмыс жасау керек. Қостанайға келгенге қанша уақыт болды? 8-ші ай өтіп, 9-ші айға кетіп бара жатырмыз. 9 ай? 9 ай. Алып жатқан әсер қалай 9 айда? Жақсы. Басында келгенмен қазір уақыт салыстырып көрейікші енді. Қысқа ғана уақыт қой, бірақ дегенмен де белгілі бір күндер өтті, айлар өтті. Енді келе салғаннан енді Қостанай қаласы қонақжай халық екен. Как будто бұрыннан осында жүрген адам құсап, өзімнің елім құсап, осы жерге сіңісіп кеттік. Бір маған ұнағаны, мысалы мен өзім Сыр өңірінікімін ғой. Бұл жақта менталитет екеуі ұқсастықтар көп екен. Адамдарында, сөйлеген сөздерінде, сондай бір өзімнің елім болып кетті. Ауыр әсер еткен жоқ па? Жоқ, енді біз 5 жылдай Астанада тұрдым ғой мен. Астанамен бірдей деп айтса да болады, үйренісіп қалдық. Театрда жүргеніңе 9 ай болды. Осы уақыт аралығында еске түсірейікші, қандай образдарды сомдадың, жалпы атқарған жұмыстарының нәтижесін егер қорытындылайтын болсақ, 9 айлық. Алға қадам басу бар ма өнеріңде? Иә, ойлаймын, мысалы осы 9 айда, енді бастапқы кезде енді массовка деп айтамыз ғой, енді құс жолы спектакльді массовкаға кіріп бастадық, бісмілләсін. Одан кейінгі қойылым «Красавчик» жаңағы ең жақсы еркек деп айтып жатырмыз ғой спектакль. Соның процесінде болғанбыз, сосын онда екі состав болды, сосын жаңағы өтілмеген парыз спектаклінің репетициясы қатар басталып кетті сол уақытта. Сосын мен өтілмеген парыз жаңағы спектакліне көп көңіл бөлдім де, сонда болып енді алғашқы рөлім
сол Асылбектің рөлін сомдадым сол кезде. Өтелмеген парыз спектаклінің сдачысы болғаннан кейін. Жаңа кішкентай адам өлген трагедиясы спектаклінің репетициясы басталды. Сонда рөл ойнап, сосын сол уақыттың аралығында Астана қаласында Айгүл Иманбаеваның АИ театрында да жұмыс жасаймын ғой. Соның былтыр осы желтоқсан айында 13 сезонның ашылуына қатысып та барып үлгердім. Жалпы шүкір деймін, жаман емес. Нәтиже жақсы деп айтуға болады шығар. Болады. Актер үшін білім маңызды ма? Әрине, маңызды. Айырмашылық кейбіреулер болады ма? Табиғаттан беріледі өзі. Талант жағынан, сахнаға сай келіп тұрады, образы сомдау жағынан, ішкі құрылысында бір өзгерістер бар шығар. Мысалы, өнерде 1% талант болса, 99% еңбекпен келеді. Әртіс болу үшін талантты болу, тек қана талантты болу ол аз. Оған білім, еңбек керек, ізденіс керек, барлық жағынан сақадай сай болуын керек. Физикалық тұрғыдан болсын, білімі, ізденістері болсын. Сахнада ұжы, мысалға, актер білімсіз болса көрініп қалады. Ізденбегені, оқымағаны көрін жағы. Барлығы көрініп тұрады, сахна айна қой. Халық барлығын бәрібір таң көріп біліп отырады. Демек халық бәрібірде ара жігін ажырат болады? Иә, ара жігін ажырат болады. Кез келген мысалы рөлді сомдау үшін сен ол рөлді зерттеп, оқып, бұрыннан алған білімің бар, басқасы бар, барлығы қаншалықты білетін сахнадан айқын көрініп тұрады. Сен колледж бітірдің, одан кейін жоғары оқу орнына да түсіп үлгердің. Былайша айтқан кезде бір 8 жылдық білім бар, мектептен тыс. Осы уақыттың аралығында расымен де үйренгенің көп болды ма? Әлде жоқ кей кезде әттегіне осы бір. Бірден колледжден кейін жұмысқа тұра салу керек пе, бәлкім сырттай оқу керек пе, я болмаса жоғары оқу орнына бірден түсу керек еді кезінде дейтін ойлар туындады ма? Мен енді кішкентайымнан енді армандадық қой, өнер жолында болсам деп, мысалға мен емдеулер мұғалім болса екен деп ойлаған, жоқ, мен мұғалім болмайын деп сөйтіп. 9-шы сынып бітіріп, Қызылорда қаласында Қазан қабатында музыкалық колледжге тапсырдым. Онда шертер аспабы мамандығы бойынша және халық аспаптар оркестрі дирижер мамандығы бойынша 2 мамандық бітірдім. Сосын Астана қаласына арман қуып келдік, өзім мамандығымды ауыстырдым, актер бөліміне бірінші жыл тапсырып салмай алған кездерім болды. Сонда да қайтпай келесі жылы келіп тапсырып, сол оқу орнына түсіп, сол колледжден алған музыкалық білімім осы Шабыт университетіне түскенде маған үлкен көп көмегін тигізді. Мен музыкалық драма театр әртісіне тапсырдым ғой. Онда нота білу керек, ән айтып білу керек, басқасы бар барлығы. Үлкен көп көмек болды. Демек саған қол үшін созды, иә? Колледж алған білім көмектесті. Көмектесті. Айтып жатады, университетте я болмаса бір жоғары оқу орнында оқыған біліммен жұмыс орнына барған кезде теория, тәжірибе мүлдем басқаша деп. Театр саласында бұл үрдіс қалай? Мен университет қабырғасында оқып жүргенде енді тәжірибе деп айтып жатырмыз ғой. Мен тәжірибеден өттім деп айта аламын. Өйткені оқып жүрген кезде біз жаңағы Айгүл Иманбаеваның АИ музыкалық драма театрын жұмыс жасадық қой. Мен сол кісінің шәкіртімін Айгүл Иманбаеваның. Сол кісіде болғаныма, ол кісі менің ұстазым болғанына қатты қуанамын. Біз сол оқып жүргеннен бастап театр көріп, сахна көріп, біраз тәжірибе жинақтап қалған болатынбыз. Сол театрда жұмыс жасап жүріп, осындағы Әлімхан ағамыз келіп, бірге партнер болып жұмыс жасадық. Сол кезде мені көріп, ұнатып, осында шақырған болатын. Басы содан басталды? Басы содан басталды, бәленің берді. Соның барлық қостанай сені жетелеп алып келді. Сенімен бірге тағы да бөлек әртістер келді, солай ма? Иә. Актерлар. Бірге оқыдыңдар ма, әлде қалай болды? Бірге оқыдық. Элиза, Зәуре, үшеуміз бір группада, группаластар. Қол ұстасып, үшеуің бір-біріңе демеу болып, қостанайға ат басын бұрып келіп алдық.
Енді шүкір барлығы жақсы. Енді келіп жатқан жас актерлардың негізгі мақсаты тәжірибе жинау. Әсіресе осы өңірлерге келген кезде кішкене тәжірибе жинақтап алып, белгілі бір үлкен қалаға барып, сол жердегі орындарда жұмыс атқару, белгілі бір тәжірибе болу, партнерлармен ойын ойнау деген сияқты да, бұның барлығы тек қана жоғарыға жетелейтін сөз. Бірақ кейбір жандар болады, өңірге келіп үйренем дейді да, осы жерде, елде, жерде, осы халықпен бірге, осы жерде өзіме оңтайлы екен деп қалып қоятындар да болады. Сенің бұл орайда көзқарасың қалай? Қостанайда қалуың мүмкін бе, әлде жоқ, сен өзің бір жеке алға мақсат жоспарың бар? Өзім жеке алға қойған жоспар мақсаттарым бар әрине. Енді бір орында өнер адам үшін менің ойымша бір орында тұрып қалған болмайды. Тағы да. Бір орында тұрып қалғаннан бір менің ойымша өсуім ондай қатты болмайтын сияқты. Үлкен қалаға барып, өзің әрі қарата тәжірибең шаман қай жерге дейін жететін. Өзің бағыңды сынап көрген дұрыс. Енді әзірге осында бола. Бірден тәжірибе жинақтап алдым деп айтпаймын. Алдағы уақытта енді уақыт көрсетеді. Бәсеке қабілеттімін деп ойлайсың ба? Дәл осы салада. Иә, қабілеттімін деп ойлаймын. Актер болу үшін ең маңызды дүние қандай? Қазір біз тамаша отырған мектеп оқушылары бар шығар, бәлкім менде осы актер болу керек. Маңызды дүние еңбек қой, еңбек пен ізденіс. Мысалға актерларда мынадай болады, жаңағы талантты болып жеткілікті ма деп айтып жатсың ғой, талантты болып жеткіліксіз. Мысалға талантты актерлар болады, бірақ ізденбейді, еңбектенбейді. Ал жаңағы табиғатынан енді аздау беріледі ол кейбір адамға. Ал бірақ ол еңбектенеді, ізденеді, ол жаңағы талантын басып озады. Сол еңбегінің арқасында еңбек барын жеңбек қой. Олай бір сөзбен айтқанда. Бірінші орында демек? Еңбек. Еңбектен берек, өте жақсы. Елдос әңгімемізді еш жерден үзетірек, дәл қазір кезекті әсеменге берек, одан кейін жалғастыратын боламыз. Қадірлі телекөрермен, арнамыздан алыстамаңыздар.
Халықтайм бағдармасы өзімізін әрі қарай сабақтайды. Қонақта Йылдыз Төлеген, Ілияс Омаровтың қазақ драма театрының актері. Йылдыз, тағы да келгеніңе рахмет. Үзілгеніңіз әрі қарай сабақтайық. Жалпы актер үшін марапаттар, төсбелгілер, жаңағы айтқандай мақтау қағаздары маңызды ма? Маңызды ма болған енді? Әр актер үшін ол әртүрлі ғой. Сен үшін? Мен үшін. Иә, ол бір кішігірім дем береді адамға, өзінің желаниясын ашады деп айтса да болады. Бірақ ол мақтау, мадақтауға масаттанып кетпей, әр қарата жұмыс жасай білу керек. Ол жаңағы әрбір актердің еңбек еткеніне байланысты берілген енді хақ, сол енді алған өзінің сыйлығы ғой, еңбегіне байланысты алады. Жаңа айтып жатсың, кез келген адам өзінің бір ішкі түйсігіне байланысты, біреу марапат, атақ қуады, енді біреу тек қана өнер үшін еңбек етіп жатады, оған ол аса маңызды емес. Дәл осы атақ қуатындар көзқарасың қалай сен? Кездестірген шығарсың бәлкен? Белгілі бір мынандай марапат алсам екен, не болмаса мынандай бір дүниеде қатысып көрсем, бақсынасам дейтіндер. Айтады қазақта, айдаған бес ешкі ысқырығын жер жарат деген сияқты. Енді атақ қуатын әртістер жоқ демейміз енді. Енді бұл жақты айтып жатқаным жоқ мен. Жалпы елімізде ондайлар бар, атақ қуат қазір. Енді ол атаққа өйтіп ізденіп барып, не қылудың қажеті жоқ сияқты. Главное талмай еңбек етіп, тер төге берсең, атақта, ақшада бәрі келеді. Біздің ұстазымыз біздің миымызға солай құятын. Атақ үшін, ақша үшін жұмыс жасамаңдар деп. Тек жаңағы еңбектене бер, іздене бер, іздене бер. Қалған сені өзі жұмыс жасайды деп, мысалы атаққа деп айтып жатсың. Мысалы біз айтады енді, еңбектене берсең атақ келеді, сосын атақ саған жұмыс жасайды деп айтады. Атақ саған жұмыс жасайтын жағдайға жетіндер деп сөйтіп тілек батасын беріп отырады. Әзірге сен атаққа жұмыс жасаудасың? Атаққа деп айтпай ақ қояйын енді. Творчествоға жұмыс жасап жатырмын енді. Атақ бұйырса берер, бұйырмаса. Онда көрерміз. Онда көрерміз. Өте жақсы. Жаңа мақтау, мадақтау, атақ жайлы айтып жатырмыз. Темірғазы 2020 театр марапаты өтті. Осы театр марапатында сен де жүлдегерлер қатарында анықталдың, төсбелгімен марапатталдың. Алған әсер қалай? Күткен жағдай болды ма? Бәлкім алтын балаларым дейтін. Және қай номинация болды? Жас толқын номинациясы бойынша алдым. Бір негізі маған береді деп, о баста ойымда болмаған еді. Енді маған деген қаншама жастар бар, басқалар бар, жұмыс жасап жатқан. Алам деп ойламадым. Бір түсінгенім осы соңғы жылда қойылған спектакльдер арасында қорытындылау болған ол. Жұмыс соған байланысты енді маған бұйырып тұр екен. Сосын алдық, бері қанды. Әсер қалай болды алған кезде? Әрине қуаныштымын. Бұл енді театр саласында менің кішігірім қадамым деп айтсам болады. Болашақта енді талмай еңбекте не береміз, бізде не береміз. Бұл мен үшін кішігірім баспалдақ. Алдағы уақытта енді бұдан да үлкен биік белестерге жетеміз деген ойым. Дем берді ме дәл осы төсбелгі, марапат, жалпы? Дем берді, шабыт берді әрі қарата. Одан әрі еңбектенуге, ізденуге ой түйдік. Дәл осы марапатқа лайықпын деп ойлайсың ба? Өзі жеке ойын. Кейде адам болады ғой, ішкі бір түйсігінде расымен де мен лайықпын, я болмаса кейде әттегене бұл жерде басқа біреу алу керек еді ғой дейтінде ой туындайды. Болды ма? Шынымды айтсам, білмеймін, лайықтымын, лайықты емеспін деп ештеңе айта алмаймын. Енді бұл жаңағы Темірғазық 2021-де ұйымдастырған кісілер енді лайықты деп тапқан шығар. Менің ойымша енді мен ғана лайықтымын, басқалар лайықты емес деп өйтіп ештеңе айта алмаймын. Театрдағы әрбір әртіс бұндай марапатқа лайықты, өздерінің сіңірген еңбегі бар, әрқайсысын енді кез келген лайықты. Марапат құтты болсын ендеше. Рахмет. Сахна түрінде партнер болады, яғни әріптестеріңмен сахна үстінде және сахнадан тыс қарым қатынасқа. Керемет.
маған ұнайды барлығы партнерлармен сахнада бірден түсінісе кететініміз, бір нәрсені дұрыс жасамай қойсақ көзбен, көзқараспен, ымжыңмен түсінетініміз барлығы ұнайды. Өмірде барлығымен бауырым ретінде араласамын, жақын тартады барлығы, бір бірімізді жақын тартып өмірде де өнерде де жақсы ара қатынасымыз. Келген бетінде солай болды ма? Алғашқы қостанайға келгеннен солай қарсы алып, солай жалғасын таптым? Уақыт өте келе. Жоқ, мен шынын айтайын, келгеннен бір апта болмай жатып бәрімен бауырым сияқты, бір бұрыннан араласып жүрген адам сияқты араласып кеттім. Мен келе солай енді қонақ жайлығына қатты риза болдым. Барып үлгере алмай, менің үйіме жүр қонаққа, менің үйіме жүр, барлығы жан жаққа тартып сүйреп сол енді ризамын барлығына. Бірден араласып бұрыннан сөйлесіп көрісіп жүрген адамдарша солай болып кетті. Қазіргі таңда да одан сайын енді артып келеді сыйластығымыз. Жоғарыда атап өткендей состав болады, яғни бөлінеді, белгілі бір қойылымға байланысты. Енді оны ішкі құрылыста жүрген сен жақсы білесің, қалың көрермен кішкене түсініксіз деді. Бұл қалай, себеп, неге? Осыған тоқтала кетсең, шамалы қысқа осы ақпарат бере кетсең, состав дейтін дүние не, жалпы неліктен бөлінеді? Состав деген дүние енді Құдай сақтасын, адамның басында неше түрлі оқиғалар болады ғой. Енді пандемия бар, енді басқасы бар, енді адам болғаннан кейін ауырмай тұрмайды. Енді ауырып қалып жатады, я болмаса жаңағы басқа қалаға бару керек болып жатады шұғыл шаруалармен. Сол кезде орын ауыстыратын состав керек әрине. Мысалға енді театрға келгелі бері менің составым Марлан деген өзімнің өнерді ағам. Сол жігітпен екеуміз состав болып түсеміз көбінесе. Енді ол мен келгелі бері енді денсаулығына байланысты көп жұмысқа атсалмай жүр. Сондықтан енді мүмкіндігінше ауысып ойнап тұрамыз негізі. Бұның өзі бір жүк шығар? Бұның енді жүк демеймін, егер составың жаңағыдай мысалға сырқаттанып жатса, саған екі составпен жұмыс жасауға тура келеді. Мен басымнан өтті ондай жағдай. Екі составпен жұмыс жасаған бір жағынан енді өзінің қиыншылығы да бар, бір жағынан өзіңе көп тәжірибе жинақтайсың. Бірінші составтың актерларымен жаңағы партнерский ойнап көресің, екінші составпен уже басқаша әртүрлі. Бірінші состав, екінші состав деген жоқ, бұл жерде екі состав. Екеуі де бірінші состав болып есептеледі, енді просто екі состав. Сақадай сай болу керек па? Дайын? Әрине, сақадай сай формада болу керек. Кез келген жерде сен ойнайсың десе, сразу формада жүріп ойнап кететіндей болу керек. Сахна үстінде қойылым болып жатқан тұста импровизация қаншалықты жол бересіздер? Болып тұра ма? Ертегілер деген түсінікті. Енді баламен, баланы алды қиындау, бірақ дегенмен де импровизация ғой, тежеге көп салатында. Белгілі, көңіліне шығу үшін, ойнату үшін, көңілген көтеру үшін. Ал қойылымдарда болып тұра ма? Қойылымдарда болып тұрады. Осы жақында ғана премьерасы болған «Кішкентай адам үлкен трагедиясы» атты спектакльде. Енді бұл жерде чисто актерскийге қойылған қойылым деп айтса болады. Актерлық шеберлігіңді арттыратын, өсіретін, сонда бағыңды сынап көретін, сондай қойылым. Енді импровизация әрине керек. Театрда партнерларында көп импровизация жасап жатады. Мысалға бір жаңа «Кішкентай адамның үлкен трагедиясы» деген спектакль жаңағы чехтың әңгімелерінен қойылған, соның бір әңгімесінде «Қонақ» деген әңгімесінде жаңағы Олжас Бегайдаров ағамыз, актер. Сол екеуміз енді не қыламыз, сөйтіп жаңағы импровизацияға кететін жерлеріміз болады арасында қуалап. Ол иногда өтіп жатады халыққа, иногда енді өтпей қалып жататын кездер де болады енді, бірақ көбінесе өтеді ғой әрине. Өтіп жатса іштей бір қуанып қаласың, мен бір әзілімді өткіздім, мәз болып қаласың импровизацияда. Енді импровизатор, нелер, актерлар көп театрда, Нұрлыбек ағамыз бар, Олжас, Азамат тағы да көп енді. Режиссерлар қаншалықты осындағы бір ұлы көрсетеді болмаса, жарайды болады, әлде жоқ нақты белгілі бір сценарий бар, дәл осы сценарийдің ауытқымай жұмыс істеу керек деймін? Жоқ, онда шектеу қойылмайды.
режиссер тарапынан. Егер де сол формаға, сол қойылған спектакльге сыйып жатса, неге импровизация жасамасқа, халқа өтіп жатса, енді артық, тым артық кетіп бар жатсақ, режиссер айтады, мынауын артықтау деп. Енді импровизацияның көбінесе енді репетиция барысында әзілдердің бәрін нақтылап қойып аламыз ғой, сосын уже сахнаға шыққан кезде халықтың алдында уже бір сұранып тұратын жерлері болады импровизацияны сол кезде. Өткізіп жіберсең, әрине ол нұрсынендер болады. Сол. Өте жақсы. Жалпы айтып жатырмыз, жаңа сахнаға шығып өнер көрсетудің өзі де қиындық жоқ, жалпы сахнаға шығудың өзі де бір бөлек атмосфера. Сен сахна сыртында әңгімелесу үшін сахнаға шыққаннан мүлдем басқа адам болып шығуың да әбден ықтимал. Осы уақытқа дейін біраз сахналарды көрдің, университет қабырғасында, колледжге барсаң, әнді шырқадың, қойылымдарға да қатыстың. Қазіргі уақытта сахна төріне шыққан кезде қобалжу ма? Қобалжу болады әрине, әсіресе премьера кезінде. Бастапқы ең премьера кезінде қалай болады екен, халық қалай қабылдайды екен, қай әзілім өтеді, қайсысы өтпейді екен деп ойланатын кездер болады. Мысалға осы кішкентай адам үлкен трагедия спектакліне ең бірінші қойылған кезде қобалжу болған. Бірінші қойылымнан уже біткеннен кейін екінші қойылымда уже өзіме деген сенімділік артты. Шынымды айтатын болсам, уже екіншісінде уже еркін ойнап шықтым деп айтсам болады. Сол енді импровизация деп жаңа айтып отырмыз ғой. Уже импровизация мен уже халықтың алдына а деп қалай бастайсың, халықты қалай ұстайсың, спектакль солай жүреді. Өнер адам жан жақты болу керек дейді, қаншалықты келісесіз? Әрине, 100%-ға келісемін, жан жақты болу керек. Барлығын біліп, зерттеп, тани білу керек. Мысалға кез келген рөлді алғанда сен оны зерттейсің, оның походка сағандай. Мысалы сен медициналық қызметкерді ойнауы мүмкін, сен пожарныйды ойнауы мүмкін, мүмкін сен мүгедек адамды ойнауы мүмкін. Әртүрлі, енді жан жануарды ойнауы мүмкін, пластикасын жаңа мысалға мүгедек адамның центр тяжести деп айтып жатамын, қай жер ауырады, не себепті бұл жағдайға түсті, оның көңіл күйін, қайғысын, мұңын, зарын білуің керек, зерттейсің. Оның өзі бір жатқан целый психология ғой. Образ жайлы өзің тоқталып өттің, жаңа айтқан сомдаудың өзі қиындау, бір образды толыққанды шығарып көрерменге ұсыну үшін саған қанша уақыт керек? Жеке дара өзіңе. Кейбір образы болады, енді жаның жақын, сен түсінесің, білесің, өйткені бұл саған белгілі бір тарапта ұқсас. Ал кейде мүлдем саған қарама қарса бір таныс емес өмір келіп қалатын шығар. Иә, мысалға актерларды айтып жатады, мына рөл менің оң жамбасыма келді деп. Ондай рөлдерді ойнау оңай болады, оң жамбасына келген рөлдерді. Ал жаңағы өзің табиғатыңа қарама қайшы деп айтып жатырмыз ғой. Негізі актер сондай өзінің табиғатына қарама қарсы рөлді алса, ол да өсу болады, өзін өзі сындырады. Бұрын соңын жасап көрмеген нәрселерін жасап көреді, эксперимент жасап көреді. Мысалға, енді актер болғаннан кейін кез келген режиссер тарапынан берілген рөлде сомдап шығуға тиіссің сен. Жан жақты болу керек деген бір жағынан сондықтан. Бұндай рөлдер тоже кезікті маған. Енді өзінің қиыншылығымен қызығы қатар жүреді ғой, енді өзің сынапта көресің. Сол енді оң жамбасына келген рөлдерді шығару оңай болады, аз уақыттың ішінде енді шығару болады. Ал келмейтін рөлдерді енді біраз уақыт талап етеді, ізденесінің оның бұрын соңды болмаған рөл болғаннан кейін. Актерларды кездестіреміз, сценарий жаттау қиындау соғады деп айтып жатады. Кішкене өзімізге бір ыңғайлап алып, өзіміздің бір ішкі табиғатымызға келетін сөздерді алмастыруға отырсам деді. Осы сұрақ ешқандай сенде мәселе туындамай ма? Сценарий жаттау жағынан пьесаны жаттау қиындық туғызғанда оны отырып алып жаттамаймыз ғой біз. Оны іс әрекетпен, қимылмен жүріп, сол адамның, сол кейіпкердің образында жүріп, сонымен өмір сүрсең, саған ол текст жаттау қиын болмайды. Әрине, пьесаның арасында өзің көңіліне жатпай тұрған текстер болады, соны өз сөзіңізге ауыстыратын кездеріміз болады.
жатпай қойатын, бей қойатын, нелер бар. Ал бірақ сол текст нақты айтылу керек деп айтып жатса режиссер, қалай болсын жаттауға тырысамыз. Өте жақсы. Өшер әңгімемізде тұрады, дәл қазір кезекті әсемәнге берейік. Қадырлы телекөрермен құлақтың кіріп ойталатын әуез әнінде кезек. Қосынай арнасын алсымаңыздар. Бағдарламасы өзіміздің әрі қарай сабақтайды. Елдос Мырза, алуыған мақсат жоспар. Өзіңіздің жеке бір шығармашылық, бәлкім бір тағы да бір рөлдерді сомдап көру ойда бар ма? Мүмкін бір жобалар, өзіңіз бір қосымша тағы да бір дүниелерді қолға алғыңыз келіп отырған шығар? Енді мысалға жаңа Тұңғышбай ағамыз келеді деп айтып жатырмын. Сол кісінің қоятын спектаклінен бір рөл алып тұрстап сондағын келеді әрине. Сосын алдағы уақытта тағы да енді режиссерлер келіп спектакльдер қоятын болса, мен дайынмын деп айтсам болады. Сосын өзімен жеке басында енді өзім жеке шығармашылықпен айналысып жатырмын. Пока что енді ол құпия болып қала берсін, мен
ашып жайып салғым келген жоқ өзімше. Ең басында оқуға түскен кезде колледжге сен музыкалық мамандық бойынша білім алдың, иә? Иә. Өзің жаңа жоғарыда атап өткендей, бүгінде музыканың жанында сергетіп жүрсің бе әлде қалай? Иә, музыканың жанында сергетемін. Осы театр жағынан өзіміз музыкалық ансамбль құрып, солай бастадық біз. Өзіміздің арамызда бір кішігірім концерт қойған болатынбыз. Сол музыкамен. Енді алдағы уақытта үлкен концерт қойсақ па деген ойымыз бар, мақсатымыз бар. Егер концерт қойып жатсақ, мен шақырамыз барлықтарыңызды келіп көріңіздер, торжестволық вечер. Бұйырса. Кеш, торжестволық кешке. Бұл сен келгеннен кейін пайда болған ұрыс па әлде? Қалай болды? Иә, мен келдім, сосын музыкант болып Жарқынбек деген ағамыз келді, сол кісі бар тағы да. Енді жігіттер, қыздар бар, барлығымыз бірігіп осындай идея тастап бастасақ па деген ой болған. Өте жақсы. Бұл қолдаулар, бұл жалпы бастап жатқан дүниелер бір тың дүние деп айтуға болады. Бұрын соңда әлі де болса сахна төрінде кездестірмедік театрда, қателеспесем. Болмаған сияқты айтуға болады, иә. Антракт уақытында әнші қойды жоқ па? Сахна төрінде. Ол жағын, ол мынандай келмейді театрда. Демек өзің белгілі бір заң бар, солай ғой, сахна төрінде. Жалпы театр киім ілгіштен басталды дейді, театр начина свешл хейт. Бүгінде осы орынды сөз керді. Сенің ойыңша сияқты? Жоқ. Баяғы сол қалыпта. Сол қалыпта. Бірнеше жылдан бері жалпы театр өнері қазір уақытта дамуда деп айтуға толық негіз бар. Аудандарда, қалаларда қазір уақытта шағын-шағын театрлардың өзі ашылып жатыр да. Бұның барлығы бәсеке. Жалпы кез келген өңірлердің театрлары бір-біріне жақсы байланысты болады, гастрольдік сапарлар болады деген сияқты. Басқа өңірдегі әріптестермен қарым-қатынас қалай? Баршар группаластарың жақсы, иә, барлық біраз облыстық театр болсын, Астана, Алматы қаласы болсын. Біраз әріптестерімді танимын, қарап тұрамыз, енді инста парақшаларымыз бір-біріміздің қандай жетістіктер болып жатыр, кім қалай, қандай рөл ойнап жатыр. Енді өзің салыстырмалы түрде қарайсың ғой, алдамын ба, арттамын ба. Олар істеп жатқан творчестволарына қарап өзің алға шыққым келеді, көрсеттім келеді. Өнер деген өзі бәсеке ғой. Сол. Жалпы айтып жатырмыз, жоғарыда өнер адам жан жақты болу керек деп. Осы орайда әлеуметтік желіні қаншалықты қолға алдың қазір уақытта? Мүмкін өзің бір жұмыстарды жүктеуде шығарсың. Бұл заман талабы ғой қазір уақытта. Иә, енді әлеуметтік желіде бір қатты активнымын деп айта алмаймын. Бірақ өзіміздің басымыздан өтіп жатқан творчестволық процестерді, нелерді салып тұрамыз енді. Соны көріп, халыққа да қызық қой, біздің өнер адам не істеп жатыр, не қойып жатыр, немен айналысып жатыр деген. Соны қарап, өздерінің нелерін, бағаларын беріп отыратын кездер болады. Жұмыстан бөлек тыс тағы да белгілі бір жобалар бар шығар, әлеуметтік желіде мүмкін жүктеп жатқан. Қазір уақытта көріп жатырмыз, театр актерлерінің көбісі социальный ролик дейміз, халыққа пайдалы бір дүниелерде атсалысуға тырысады. Бұл кімнің тарапы, кімнің ұсынысы? Осы орайда қаншалықты сен осындай дүниелерге қолдау білдіресің, қатысып тұрасың? Социальный ролик деп айтып жатырмыз ғой, иә, оны жиі қатысып тұрамын. Өзімнің осында оператор дос балдарым бар. Солардың ұсынысы бойынша, солардың сценарийларының ұсынысы бойынша түсіріп тұрамыз. Енді халыққа ол да жаңағы әсер етіп жатады. Енді өмірде болатын оқиғалардан бастап аламыз ғой. Соны өз көздеріне жаңағы сырт жақтан көрсеткіміз келеді де, сабақ алсын деп. Сол мақсатта әлеуметтік роликтерді түсіріп тұрамыз. Қазір уақытта оқу орнына түсіп жатқан кез келген жас, я болмаса жоғары оқу орнын бітіріп жатқан, актер мамандығын алып жатқан кез келген дарынды бала өзін болашақта, я болмаса теледидардың актері ретінде кинофильмдерден көреді. Енді біреу Әуезов театрына барамын дейді, үлкен қалаларда, жалпы үлкен театрларда өнер көрсеткісі келеді. Бұндай ой пікір дұрыс па сенің ойыңша? Әрине, талаптансаң талаптаған нұр жауады деп айтады ғой. Өзің бағыңды сынап көру керек, шамам қай жерге дейін барады деп. Өнер деген бәсеке, өнер деген жарыс, бірақ өнерің жетіп өсе алмай қалсаң сол қайғы деп айтады ғой Махавали ағамызда. Сол өнерің, білімің жетіп тұрса неге жоғарыға ұмтылмасқа?
Жаңағын айтып жатырмыз о, сен Елордада жоғарғы оқырын аяқтадың, Қостанайға келдің, енді бұл облыс орталы болғанмен Елорда емес, түсінікті белгілі. Сен үші Қостанай келу алға жасалған қадам болды ма, әлі керсінші? Әрине алға жасалған қадам. Мен өзім осында келгенім қуанып, алға жасалған қадам, рөлдер сонда жатырмыз. Біздің театрымызда үлкен буын, орта буын, жас буын бар. Солармен бірге қатарлас біте қайнасын жұмыс жасып жатырмын. Бұл облыстық театр деп айтқанмен, мысалға Астана Алматы қалалар театрынан бір аса бір кем түсіп тұр деп айтпайды. Дәрежесі бірдей. Тамаша. Талантайм бағдарламасын дәстүрлі сұрағы, және де бүгінгі сұхбатымызды аяқтайтын сұрақ, өмірлік қағидаған да ұстан. Өмірлік ұстаным. Кез келген нәрсеге енді адал бол. Өз-өзіңе сенімді бол. Істеп жатқан дүниеңе сен. Сол ұстаным. Өте жақсы. Келгеніңе рахмет, саған Елдос, тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Бағдарламамызға қашан жағымды жаңалықпен күтеміз. Тек қана сәттілік. Рахмет. Қадірлі телекөрермендер, бүгінгі бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Тізгінде болған мен Бағдат Тобылбай. Әрбір үйдің төрінде Қостанай арнасы қосулы болсын. Жақсылықта жүздескенше. Мұнайсам бірге қуанасың.
адам бірге қуанасың, өзіңге жазған әнімді тыңда. Қарақат қара қара көзің, сендегі ақыл сана сезім, бәрі де бәрі әр қашанда мен үшін қымбат. Мұңайсам бірге мұңаясың, қуансам бірге қуанасың, өзіңге жазған әнімді тыңда.